Бастапқыр ақырына өжімісін жалғастырат. Студияда Марал Байқара, қайырлы күн. Таразда пәтер ұрлығымен айналысып оңай жолмен олжа тауып жүрген қылмыстық топ ұсталды. Олар үйдегі бағалы заттар, ақша мен тұрмыстық техникаларды жымқырып отырған. Ұсталған үш күдікті 20 мен 30 жас аралығындағы Тараз қаласының тұрғындары. Қарақшылардың екеуі бұрын үсті болған. ВАЗ 2109 автокөлігін тексеру барысында кілттер, сағаттар, банк карточкалар мен теледидар, ноутбук сынды айғақ заттар табылды. Қалалық криминалдық полиция бөлімі мамандары ұсталғандардың 5 іске қатысы барын дәлелдеп отыр. Келтірілген шығын көлемі 3 миллион теңге. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 3-ші бөлімімен қылмыстық іс қозғалып, күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Тараз қалалық полиция бөлімінің, яғни криминалды полиция бөлімінің қызметкерлері мен күдіктілердің көлігінің мемлекеттік нөмірі жалған екені де анықталды. Шымкенттік жол-патрульдік полиция қызметкерлері бір күннің ішінде қоғамдық көлікті тізгіндеп, жол ережесін өрескел бұзған 250 жүргіншіге хаттама толтырды. Бұл жағдай шаһарда өтіп жатқан автобус жедел алдын алу шарасы аясында анықталды. Жол-патрульдік полиция қызметкерлері тоқтатқан қалааралық немесе аудан орталықтарына қатынайтын жолаушылар тасымалына жауапты қоғамдық көліктің көбі талапқа сай болмай шықты. Мәселен, автобустардың кейбірі жолаушы отыратын орындарға зат тартып алған, ал өзге жүргізушілер автобус үшін рұқсатсыз жатын жайға айналдырған. Осы сияқты жол ережесін сақтамаған көлік иелеріне айыппұл салынды. Қалада өтіп жатқан жедел профилактикалық шара апта соңында қорытындылады. Жол патрульдік полиция полкының қызметкерлерімен бір күнде 250 құқық бұзушылық анықталып, тәртіп шара көрілді, жүргізушілерге әкімшілік хаттама толтырылды. Қоғамдық көліктердің қазіргі таңда бірінші көңіл аударылып жатқаны өзінің ішіндегі жолаушылар тасымалдауға орнықтары сәйкес келмеуге. Арнайы олардың рұқсатсыз жаңағы жатақ дейді, спальни дейді, жатақ орнатып қойған, сол бойынша 590-шы баптың 7-ші тармағы бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, жүргізушілерге ескертіліп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысына бірінші рет Чехия елінен асыл тұқымды мал әкелінді. Донецкая ауылындағы фермер Сәкен Нұрғалиев сыбаға бағдарламасы бойынша 60 пас симментал тұқымды ірі қара сатып алды. Жүк көліктерімен 5000 шақырым жол жүріп келген зеңгі баба төлдері қазір карантинге жабылған. Енді кәсіпкер оларға жайылым жер алуды жоспарлап отыр. Жалпы өңірде былтыр мемлекеттік бағдарлама бойынша 530 миллион теңгенің 15 жобасы жүзеге асты. Бұл қаржыға Ресей, Татарстан және Чехия елдерінен сүтті және етті бағытында 1000 бас мал алынды. Айта кету керек, оның ерекшелігі осы бағдарламаның 14% бен бергенімен 10% субсидия арқылы жабылады. 4% ғана төлейтін болады. Биыл жоспар бойынша 1050 бас әкелу жоспарланып отыр. Жақан жаңалықтары. Мексиканың Идальго штатындағы мұнай құбырының бірінде жарылыс болып, соңы алапат өртке ұласты. Салдарынан 20 адам қаза тапты. Тағы 71 тұрғын жарақат алды. Қайғылы оқиғаға құбырдың тесілуі себеп болған. Кедерекке қарағанда адамдар сол аумақтан шикізат ұрлаған. Бірақ жарылыс нақты қалай болған әзірге белгісіз. Қазір жапа шеккендерге түрлі көмек көрсетіліп, жақын маңдағы тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілді. Оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Кения астанасы Найробидегі қонақ үйдің маңында 4 жарылғыш зат табылды. Жергілікті полицияның хабарлауынша бомбалардың барлығы қауіпсіз жерге жеткізілді. Сондай қылмыстық әрекетке қатысы бар 3 адам тұтқынға алынған. Естеріңізге салса, қаңтардың 15-і күні содырлар қонақ үй кешенін басып алып, шабуыл ұйымдастырған еді. Атыс шабыста 21 адам ажал құшты. Шабуылды негізінен Сомалиде бекінген Аш-Шабаб лаңкестік ұйымы өз мойнына алды. Бүгінде қаза тапқандардың аты-жөні толық белгілі болды. Олардың арасында Ұлыбритания мен ақш азаматтары бар. Тергеу амалдары жалғасып жатыр. Сальвадор тұрғындарынан түзілген жаңа көш ақшқа қарай бет алды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлайғанындай көшке 200-ге жуық адам қосылған. Олар алдымен Мексикаға жетіп, шекарадағы босқындарға қосылуды жоспарлап отыр. Мигранттардың пікірінше, бұл елдегі қайыршылық пен зорлық-зомбылықтан қашып құтылудың жалғыз жолы. Айта кетерлігі, бұл соңғы 3 айдың ішінде оңтүстік Америкадан солтүстікке қарай бет алған 5-ші көш. Ал ақш президенті Дональд Трамп болса, шекараны бекіту үшін қорған тұрғызуды көздеп отыр. Бүгінде Гондурас, Гватемала мен Сальвадордан келген бірнеше мың мигрант Мексикадағы шекарада отыр.
Азербайджанда сақтау мерзімі өтіп кеткен нан қайта өңделуі мүмкін. Депутаттар осындай ұсыныс жасап отыр. Жергілікті заң шығарушы органдар жарамсыз өнімді кәдеге жаратудың жолдарын көрсетуде. Ысырапқа жол бермейтін бұл шара бюджет қаржысын үнемдеуге сеп болмақ. Бір-екі күнге мерзім өткен батон мен бөлкелерді әдетте қоқысқа тастайды. Сол себептен парламент депутаты нан тоқаш өнімдерін қайта өңдеуге мүмкіндік беретін заң қабылдауды ұсынған. Сарапшылар бұл ұсынысты тиімді деп санаса да, оны жүзеге асыруда қиындықтар бар екенін ескертеді. Ал тұтынушылар қайта өңделген нанды сатып алудан бас тартуы мүмкін. Жыл сайын елде нанның 20% рәсуа кетеді. Бұл 240 тонна бидай. Орта есеппен елдің әрбір тұрғыны жылына 124 келі нан тоқаш өнімдерін тұтынады. Еуропалық елдермен салыстырғанда бұл үлкен көрсеткіш. Адамдар жаңа дайындалған ыстық нанды қалай. Сол себептен мерзім өткен нанды қайта өңдеуісі өзін ақтамау ықтимал. Сарапшылардың пікірінше нанды тұтыну мөлшерінен артық өндірмеу және бөлкелердің салмағын азайту осы мәселені шешуге септігін тигізеді. Сондай-ақ, сақтау мерзімі ұзақ жоғары сапалы нанды өндірудің де маңызы зор. Түркияда қалдыққа кететін нан өнімдерінің құнына бірнеше мектеп ғимаратын салуға болатынын есептеген. Бізде де жағдай осындай. Нанның ысырабына жол бермеу үшін мектептер мен жоғары оқу орындарында ағарту жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Нанды қайта өңдеу ұсынысы Әзербайжан қауымында әлі талқылануда. Оны заңға рәсімдеу ұзақ уақытпен кеңінен түсіндіруді қажет етедіңіз. Бірақ көбісі бұл ақырында халықтың қаражатын үнемдеп, елдегі бидай қорының артуына әкелетініне сенімді. Қанат Базылған, Шафақ Алиева, Айгүйін Қасан, Хабар 24, Әзербайжан. АҚШ пен Солтүстік Корея басшысының екінші саммиті ақпан айында өтуі мүмкін. Бұл туралы ақ үй әкімшілігі мәлімдеді. Бірақ әзірге жоғары деңгейдегі басқосу қай қалада болатыны беймәлім. Бұған дейін АҚШ оны Вьетнамда өткізу туралы ұсыныс жасаған. Еске сала кетейік, былтыр маусым айында Сингапурда АҚШ пен Солтүстік Корея басшыларының алғашқы кездесуі өткен. Саммиттің нәтижесінде тараптар бірлескен мәлімдеме жасап, Пхеньян ядролық қарудан бас тартуға, ал АҚШ бұл мемлекеттің қауіпсіздігіне кепіл беруге келісті. Саммиттен соң Пхеньян бірде бір зымыран сынағын өткізген жоқ. Астана процесі алғаш рет Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қарарында аталды. Осылайша әлемде бейбітшілік пен тұрақтылықты қамтамасыз ететін бас орган Қазақстанның Сирия шиеленісін реттеуге қосқан еңбегіне жоғары баға берді. Қарар мәтінінде келіссөздердің астаналық форматы тұтқынға түскен адамдардың әсіресе әйелдер мен балалардың тезірек босатылуына, сондай-ақ қаза болғандар мен із-түзсіз жоғалып кеткен адамдарды анықтауға елеулі үлес қосып жүргені айтылған. Құжатты дайындауға қазақстандық дипломаттар да қатысқан. Арасында таяу шығыс мәселелері жөніндегі сарапшы Дәулет Ембердиев бар. По поручению главы государства Нурсултана Абишевича Назарбаева. Елбасы тапсырмасымен Астана процесімен айналыстық. Іс жүзінде ол Сириядағы бейбітшілікке жетудің жалғыз тиімді құралы ретінде қалып отыр. Қазақстандық дипломатия қазақ жанының ниеті секілді адал әрі мейірімді. Үнемі бейбітшілікке шақырып, тараптарда бітістіретін бастамалар ұсынып, жүйелі саясат ұстандық. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде халқымыздың бейбіт саясатын паш еткенімізді мақтан тұтуға болады деп санаймын. Табысқа жетіп, өз міндетімізді орындадық. Түбі бір түркі әлемі бір-бірінің әдебиетін жақсы білу тиіс. Ортақ құндылықты дәріптейтін ғалымдардың еңбектерін әрбір жас санасына сіңіру қажет. Осындай мақсатпен Анкарада білім алып жүрген қазақ жастары түркі әлеміне танымал тұлғалардың туындыларын ай сайын бірігіп оқуды дәстүрге айналдырған. Халықаралық қазақ түрік университеті көтерген бастама жан-жақты қолдау тауып, рухани шараға қатысушылардың саны артты. Қазақ жастары бұл жолы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұлы дала ұлағаттары, Шыңғыс Айтматовтың топырақ ана туындыларымен танысты. Сондай-ақ шара барысында белгілі қаламгер Құлбек Ергөбектің Арыстар мен Ағыстар көп томды жинағы мен Алаштың азапты сапары кітабының түрік тіліндегі аудармасы оқылды. 1994-2006 жылдарында қазақ әдебиеті, соның ішінде халық әдебиетінің бірқатар авторлары мен шығармаларын оқып шықтым. Магистратурада жүргенде Құлбек Ергөбекпен танысқаным есімде. Ғалымның 20-шы ғасырдың ағартушылары туралы жазған кітаптарына қызығушылығым жоғары болды. Алаштың азапты сапары кітабын 11 жыл бойы аудардым. 2018 жылы оның 1000 данасы басылды. Елбасы кітапханасы көрмесін 120 мыңға жуық адам тамашалады. Ақтөбе облысы тұрғындарына ұсынылған экспозиция жұмысы 2 айға созылды. Мемлекет басшысының өмір жолынан жасақталған жәдігерлерді тамашалауға облыс орталығынан бөлек алыстағы ауыл аймақтарда көрермендер келген. Өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожин толықтырады.
Ақтөбеде облыстық тарихи өлкетану музейінің ашылуы өңірде бұрын болмаған үлкен мәдени шарамен ұштасқан болатын. Әбден ескірген ғимараттың орнына салынған зәулім сарайда өткен алғашқы экспозиция еліміздің тұңғыш президенті кітапханасының жәдігерлерінен құралды. Нұрсұлтан Назарбаев дәуір, тұлға, қоғам атты көрменін тамашалауға алыс жақын шетелден қонақтар да келген. Ал оқушылар легі осы уақыт аралығында әрбір демалыс күні үздіксіз ағылды. Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл жерде мен тарихы жайлы біле алдым. Маған қатты ұнады. Және де маған қызығы Нұрсұлтан Назарбаевтың күнделігін көрдім. Ол тек орыс тілінен ғана түркіге шыққан екен. Елбасы кітапханасы қорында сақталған кітаптар мен құжаттар, фото және бейнебаяндар төрт тақырыптық бөлімнен тұрады. Барлығы мыңнан астам жәдігер түп нұсқалары ұсынылған. Бірінші мақсатымыз елбасының жеке қорының бай ресурстарын көпшілікке жария ету. Астанадағы экспозицияда жиі танысып отыратын көрермендеріміз алғаш рет көретін өшерде біраз жәдігерлер, құжаттар, кітаптар көруге болады. Төрт тақырыптық бөлімнен тұратын көрмеде тарихи таңдау, атамекен, елбасы мәртебесі, ел мәртебесі экскурсиялары жүргізілді. Сондай-ақ семей полигонының жабылуы сияқты жаһандық мәртебесі бар мәселелерден де сыр шертеді. Көрермендер мұндай жан-жақты жасақталған көрмелер алдағы уақытта да аймақтарды араласа деген тілек білдірді. Бұл көрме онан әрі жалғасын тапса дейміз. Ұлы даланың мұрагерлері деген үлкен форумға дайындық жүріп жатыр. Осы форумның жобасына 9 бағытта көрмелерді ұсынып отырмыз. Егер қолдау тауып бекіген жағдайда бүкіл Қазақстаннан табылған 7-6 адам осы музейден насихатта деген ойымыз бар. Бұған дейін бұл көрме Алматы мен Шымкент, Атырау қалаларында көрсетілген. Барлығы 350 мыңнан астам адам тамашаласа, Ақтөбе облысында 120 мыңға жуық көрермен болған. Алда Қызылорда мен Жамбыл облыстары тұрғындарына ұсыну жоспарланған. Мансұр Есқожин, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Маңғыстау облысының мұғалімдері ағылшын тілін тегін үйренетін болды. Арнайы жобаны жүзеге асыру үшін облыс әкімдігі британдық білім беру орталығы мен демеушілер арасында үш жақты келісім жасалды. Ағылшын тілі пәні мен математика, физика, биология сынды жаратылыстану пәндерінің мұғалімдері ағылшын тілін меңгеруді алдағы ақпан айынан бастап кетпек. Оқу курсы 2 жыл. Жоба аясында оқытудың жаңа әдістемелері бойынша тренингтер өткізіледі. Сонымен қатар шет тілін жаттықтыру мақсатында тіл клубтары ұйымдастырылады. Алдымен Ақтау қаласы мен Бейнеу, Түпқараған және Қарағай аудандарының ұстаздары оқытылмақ. Қазіргі заманның талабы жалпы үш тілділік білім беру, мінекей бұл жоба біздің жастарымызға үлкен көмек болады деген сенімдеміз. Жалпы үш тілде біздің мұғалімдеріміз жаратылыстану бағыты бойынша бірнеше мұғаліміз курстан өтіп келіп, қазір шәкірттерімізге білім беріп жатыр. Осы жобаның арқасында бұл мұғалімдеріміздің саны әрі қарай көбейеді деген ойдамыз. Ақтөбелік бүлдіршіндер латын ғарыптерін арнайы тақта арқылы үйреніп жүр. Заманауи үлгідегі жаттығу құрылғысын жергілікті оқушылар ойлап тапқан. Әзірге тәжірибе ретінде қолға алынған бастама тек құлагер балабақшасында сыннан өтуде. Плейграунд деп аталатын тақтадағы белгілерді аяқпен басқан сәтте сәйкесінше әріптердің дыбысы естіледі. Бұл бөбектерге жаңа белгілерді оңай жаттауға мүмкіндік береді. Жоба авторлары жергілікті Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары. Дарынды жастар болашақта тәжірибелік үлгіні өзге де балабақшаларға жеткізуді жоспарлап отыр. Жобаның басты мақсаты ол ең алдымен балаларға әріптерді үйрету, сонымен қатар жаңа технологиялармен ұштастыру оны. Смартфон камерасы арқылы ол әріпті естіп қана көрмей көреді сөздерді. Бұл балалардың визуалды ақпаратты қабылдауына әсер етеді. Балаларға ұнап жатыр, ойын түрінде алынған, ойнап отырып оқиды. Қазақша әріптерді әріп таңбалар танып білді, енді онымен қоса біз латын әріп таңбаларын алып жүріп атырмыз, балаларға өте ұнайды. Әзірге тұрмыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.